Бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар топтамасы эфирде. Мен Мейрамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Шахармызда халықаралық сыбайлас жемқорлық пен күрес күні аталып өтілді. Департамент мамандары арнайы ұйымдастырған байқау жеңімпаздарын марапаттады. Қазақстан тарихы және Қазақстан халқы ассамблеясы кафедрасында 4-ші республикалық студенттік ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Жастар легі Ұлы даланың жеті қыры мақаласын тереңнен зерттеп, өз ойларын ортаға салды. Достық үйінде мүмкіндігі шектеулі жандар шығармашылығына арналған фестиваль өтті. Байқауға 150-ден астам жасөспірім қатысты. Қарағандыда халықаралық сыбайлас жемқорлық пен күрес күні аталып өтілді. Салтанатты шарада департамент мамандары сыбайлас жемқорлықтың кез келген көріністеріне нөлдік төзімділік қалыптастыруға үлес қосқан студенттер, журналистер және жоғары оқу орындарының басшылығын марапаттады. Ағдана Есенова сыбайлас жемқорлыққа қарсы жастар ұйымының рөлі атты байқауда бірінші орын алды. Ол бүгінде Қарағанды мемлекеттік университетін 3-ші курс студенті. Болашақ заңгер қоғамның барлық мүшелері жемқорлықты жоюға бір адамдай атсалысу керектігін айтады. Байқаудың шарттары жалпы біз эссе жазуымыз керек болды, және эссенің маңыздылығы жалпы жастар ұйымының ең алдымен жастар ұйымының нысаны көрсетіліп өтуі қажет болды. Бұл байқау бізге жалпы осы биыл елбасымыздың жолдауы, осы 2018 жылы 5 қазанда жолдауына байланысты біздің елімізде 2019 жыл жастар жылы болып есептелді. Сол себепті де қазіргі осы байқаудың ұйымдастырылуының маңызы зор деп ойлаймын. Студенттерден бөлек облыстың жоғары оқу орындары, қалалар мен ауылдық округтің әкімдіктері марапатталды. Оған қоса үздік журналистер арасындағы сайыста 1-ші Қарағанды телеарнасының журналисі Тоғжан Лянова да жүлдеге ие болды. Салтанатты шарада шахардың талант орындаушылары өнерлерін паш етті. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің департамент мамандары халықаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы күн жай ғана мереке ғана емес, жыл бойы атқарылған жұмыстардың қорытындысын шығаруға себеп екенін атап өтті. Осы форум аясында жалпы осы жыл бойы сыбайлас жемқорлыққа қарсы атқарылған барлық шараларды қорытындылап, соның бір нәтижесін шығарайық деп отырмыз. Және де осы форум аясында біз мынау жыл бойы біздің департаментпен өткізілген іс-шаралардың қорытындылап, яғни оның ішінде мына студенттердің арасында өткізілген эссе байқауы, және де мына студенттердің арасында өткізілген дебаттық турнирлер, одан кейін мына бұқаралық ақпараттық құралдар арасындағы да өткізілген конкурстардың барлығын қорытындылап, осы жерде нәтижесін шығарып марапаттауды осындай ұйғарып отырмыз. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің тиімділігінің ең жақсы көрсеткіші тәуелсіз рейтинг қорытындысы болып табылады. Тәуелсіздік жылдарында тұңғыш рет Қазақстан 31 ұпай жинап, және әлемнің 180 елдерінің арасында 122-ші орынды иеленді. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша еліміз бүгінгі күні тиімді амалдар қолданып, дұрыс жолда келе жатқанын айтуға болады. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елімізде жұмыскерлердің құқы қорғалмаған, заң жұмыс беруші тарапқа басымдық береді. Кәсіподақтар еңбеккерлердің құқығын қорғауға қауқарсыз. Сондықтан әлеуметтік еңбек қатынастарын реттеуде заңға өзгерістер енгізу қажет. Осы және басқа да мәселелер республикалық ғылыми практикалық конференцияда талқыланды. Конференцияға өңірдегі шенеуніктер, зерттеу институттарының өкілдері, ғалымдар қатысты. Онда әлеуметтік дау-дамайлардың алдын алу және шешудің жаңа әдіс-тәсілдері қарастырылды. Мамандардың айтуынша, Қазақстан халықаралық еңбек ұйымының мүшесі болғандықтан, біздің заң да халықаралық стандартқа сай болуы тиіс дейді. Астаналық заңгер Еңлік Нұрғалиева. Басты мақсатым халықаралық нормаларға сәйкес Қазақстанның еңбек заңдары қандай болу керек, оларды алға қоюда жолдары қандай, қандай жолмен жүреміз арман қарай. Осы әсіресе мынау экономикалық кризис дағдарыс уақытында қандай болу керек.
Елімізде жұмыс беруші ұйымдарда заңда көрсетілгенде ұжымдық шарттың 34% ғана жасалған. Осынау шартты орындауда 60%-ға дейін көтеру қажет. Сонымен қатар елбасы соңғы жолдауында ең төменгі жалақы 42 000 теңгеден кем болмауын және мекемелерге жұмыскерлердің айлығын 30%-ға көтеруін тапсырған. Ең бастысы ескірген еңбек кодексіне өзгерістер енгізілуі тиіс. Біздің еңбек кодексіміз ескіріп қалды. Ескіріп қалғаны түгел билікті жұмыс берушіге беріп қойған. Жұмыскер ешқандай, енді жазылған, заңға жазылған, тағы басқа жерге жазылған, бірақ оны қолдануға мүмкіндік жоқ. Шын айту керек оны. Ондай бір мәселе бар. Вот соны қарау керек. Ол мәселе қалай шешіледі? Ол мәселе салық деңгейде шешіледі. Ғалымдардың айтуынша, адамның еңбекақысы өзін ғана емес, отбасын асырауға жетуі керек. Басшылар мен жұмыскерлердің жалақысында едәуір айырмашылық бар. Шара соңында ғалымдардың зерттеу жұмыстарының негізінде конференцияның қорытындысы бойынша қарар қабылданды. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ұлы даланың жеті қыры жастардың көзқарасында. Бүгін Қазақстан тарихы және Қазақстан халқы ассамблеясы кафедрасында 4-ші республикалық студенттік ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Онда елбасы атап көрсеткен ұлттық құндылықтардағы негізгі мәселелерді ғылыми тұрғыдан кеңінен баяндап талқылады. Конференция «Қазақстан менің отаным» тақырыбында өтті. Қарағанды, Астана, Алматы, Көкшетау, Түркістан, Қостанай, Орал және Павлодар қалаларынан келген студенттер тарапынан жинаққа 180 мақала жарияланған. Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің 2-ші курс студенті Алихан Қайырбай қазақтың қару-жарақ тарихы жобасын ұсынды. Білімгер бұл да елбасының атқа міну мәдениеті мақаласын аша түсетінін айтады. Баяндамада соғыс құралдарын жетік меңгергенімен әлі де зерттеу керектігін тілге тиек етті. Бұрынғы тарихтың ең басты проблемалардың бірі ол қаруның аз зерттелгені. Өткені менің ойымша соғыс кезінде қару үлкен рөл атқарады. Мысалы, найза, сада, қылыш деген қаруларды терең-терең зерттеп, олардың толық характеристикасын да зерттегенмін. Конференция рухани жаңғыру бағдарламасының жалғасы болып табылатын ұлы даланың жеті қыры мақаласын тереңнен зерттеп, жастар легі өз ойларын ортаға салсын деген мақсатта ұйымдастырылған. Ұйымдастырушылар болашақта жас буын тарапынан игі бастамалар мен инновациялық жобалар жүзеге асырылады деген сенімде. Келесі жылды жастар жылы деп жариялап отыр елбасымыз. Сондықтан жастардың осы аталмыш мәселелер бойынша көтерілген мақаладағы ойларға, өздерінің пікірлерін, көзқарастарын білдірсе екен деп отырмыз. Студенттердің ой пікірлерін, берген ұсыныстарын университеттерге, жоғарғы оқу орындарында немесе осы бағдарламаны жүзеге асырып отырған рухани жаңғыру өңірлік жоба офисіне өз ұсыныстарымызды жібереміз. Конференция екі бөлімнен тұрды. Пленарлық отырыста мақалалар тыңдалса, секциялық жұмыста өзекті мәселелер талқыланды. Басқосу соңында үздік деген жобалар арнайы дипломдар мен алғыс хаттармен марапатталды. Айжарқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дүние жүзінде жылда А витаминінің жетпеушілігі салдарынан 1 миллионға жуық жас жеткіншек көз жұмады. Бұл туралы ақпарат Болашақ академиясында өткен жиында айтылды. Дәрумен және денсаулық деп аталатын шараға студенттермен қатар ақ халаттылар қатысты. Атап өту керек, бұл дөңгелек үстел денсаулық сақтау басқармасының қолдауымен өткізілген болатын. Ақ халаттылардың айтуынша, дәрумендердің түрлері көп, сондай ақ әр витаминнің ағзада атқарар қызметі де бөлек екен. Мамандардың айтуынша, дүние жүзі бойынша 120 миллионға жуық жас жеткіншектер А дәруменнің жетіспеушілігінен ауруға шалдығады екен. Айта кету керек, витаминдерді қабылдамаған жағдайда адам денсаулығы нашарлап, әртүрлі дертке шалдығады. Сол себепті дәрігерлер барлық тұрғындарға денсаулығына ұқыпты қарауға және де қажетті дәрумендерді қабылдауға кеңес береді. Бұл жиынның маңызы зор, себебі бұл жерде айтылған ақпараттар өте пайдалы. Барлық адамдар білу керек дәруменнің жетіспеушілігі неге апаратынын, көбі біле білмейді. Витаминді қабылдамаған жағдайда адам денсаулығы әлсіреп, түрлі ауруларға шалдығуы мүмкін.
Биылдың өзінде онкологтар аймағымызда емделушілерден 400-ден аса сүт безі рагын анықтаған. Облыстық онкологиялық диспансерде ашық есік күн өткізілді. Онда әрбір адам барып тексеріліп, сұрақтарына жауап алалады. Шар аясында өткен баспасөз конференциясында раққа қарсы біргеміз атты қордың өкілдері қатысты. Соңғы 10 айда сүт безі рагымен 475 науқас тіркелген. Бұл дерек әйел адамдар арасында осына аурудың өршіп тұрғанын көрсетеді. Ел ішінде қауіпті дерттің атын атамай жаман ауру дейді. Дәрігерлер егер де адам ауырған кезде бірден скринингтен өтіп емделсе, ең қатерлі деген дерттің де алдын алуға болатынын айтады. На сегодняшний момент в нашем бүгінгі таңда біздің диспансерде 475 әйел адам сүт безі рагымен тіркелген. 205 адам скринингтен дер уақытында өтіп, қауіпті дерттің алдын алуға мүмкіндік туды. Емделушілердің арасында 13% ең жоғары 4-ші стадияға өтіп кеткен. Қатерлі ісік ауруларымен күресуде отандық дәрігерлер ғана емес, қоғам белсенділері де қарсы тұруда. Қауіпті дертке қарсы тұру үшін қоғам белсенділері арнайы қор құрған. Қоғамдық қор 10 жылдан бері рактан емделу, диагностика жасау жолдарын насихаттап, халықты ақпараттандырумен айналысып келеді. Қор 10 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Негізінен науқастарға демеуші іздеп, емдеу ісіне қаржы табумен айналысамыз. Біз кейбір ауруханаларға қымбат құрылғыларды алып беріп, қауіпті дертке шалдыққандарды емдеуге көмектесіп келеміз. Баспасөз конференциясында мәлім болғандай, алдағы демалыс күндері онкология диспансерінде ашық есік күндері өткізіледі. Бұл күндері барлық тұрғындар мен оның ішінде нәзік жандар мамандардан кеңес алып тексерістен өтуге болады. Аталмыш жағдай әсіресе жұмыс күндері әртүрлі қызметте болатын жандарға жасалған зор мүмкіндік. Рактың басты емі дерт басталған кезде ертерек қаралу. Дәрігерлер уақытында қаралған науқастың қатерлі дертін емдеп қана қоймай, адамның көңіл күйінің жақсылыққа бұрылуына ықпал жасайды. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымызда шамамен 22 мың мүмкіндігі шектеулі, бірақ белсенділігі бар, жоғары жан бар. Олардың құқықтарын қамтамасыз етіп, өмір сүру сапасын жақсартуда, өңірімізде көптеген шаралар ұйымдастырылуда. Осы мақсатта достық үйінде мүмкіндігі шектеулі жандар шығармашылығына арналған фестиваль өтті. Байқауға 150-ден астам жасөспірім қатысты. Үміт сәулесі қоғамдық қайырымдылық қоры ұйымдастырған шара қала көлемінде 3-ші мәрте өткізіліп отыр. Фестивальға қатысушылар ән, би, ишарат тілінде ән айту, топтық би аталымдары бойынша өз бақтарын сынады. Ал үздіктеп танылған жандар республикалық деңгейде өтетін байқауларда өз өнерлерін көрсетпек. Ұйымдастырушылар мұндай шаралар мүмкіндігі шектеулі жандардың қарым қабілетін арттырып шығармашылығын шыңдай түседі дейді. Мүмкіндігі шектеулі жандарды белсенді өмірге бейімдеп, таланттарының жарқырап көрінуіне мүмкіндік беретін мұндай шаралардың маңызы зор. Қарағанды қаласы әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылып отырған фестивальдің ауқымы да кеңейді. Бұл байқауға 12 жастан бастап қатыса алады. Өнер көрсеткен жандардың бәрі өте талантты. Дегенмен де үздік деп танылған 85 қатысушы әртүрлі номинациялар бойынша марапатталатын болады. Байқауға қатысушылардың бірі шаттық би тобы. Топ құрамында 6 қыз. Сұлулықты қимыл қозғалыспен үндестіре білген ұжымның қоржыны 5-6 би қойылымдарынан тұрады. Өз күштеріне нық сенімді биші қыздардың бастарманы женіске жету. Шараларда біз негізі жиі қатысамыз, тіпті қандай шағым болсын, үлкен болсын көп қатысамыз. Ал бүгінгі шараға біз жеңеміз деген үмітпен келдік. Бұндай шаралар бізге мотивация береді. Алға жүруге қадам басуға үлкен шабыт. Мүмкіндігі шектеулі деп аталғанымен осынау жандар да қоғамымыздың бір мүшесі санатында. Сондықтан жұрт алдында өздерін мойындатқызып өмірге талпынысын арттыруға сеп болатын мұндай шаралардың қашанда маңызы зор. Әсем Қажыбек, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге тарым осы, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.